Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu subhanahu wa ta'ala An'am suresinin 16. ayetinde böyle diye başladı. Men yusraf anhu yawma izin faqad rahimah ve zalikal fawzul mubin. Kimce kim ol günü, yani kıyamet günü azaptan kurtulatın bolsa, faqad rahimah, mine sonu Allah Ta'ala rahmını aldı, rahmına bölüldü. Ve zâlikel fawzul mubin, mine nâğız jetistik, mine osı deydi. Ve zâlikel fawzul mubin. Yani kimde kim kıyamet günü barlıq günaları nan qarağında savap isteri basın tüsüp, yani amal dapterin on jağından alıp peşke giretin bolsa, mine sol adam tabısqa jetti. Al kimde kim olay istemeytin bolsa, Xuday saqtasın, onun barar jeri tumaq, öte zaman mekin, Xuday bärin saqtasın. Endi biz bunu estegenkezde nene eske tüsüremiz? Arine, bu bärimizdin esep beretin künimiz sol gün. Misal kei kezde nau kimde kim jumıs isteytin bolsa, kızmet isteytin bolsa esep degen nersen bilet. Esep beru onay emes, bäri esep jabuğa tırsat. Bırak kıyametin esebi ol başka esep. Bu dünyadaki esepte mümkün bir eskertu alarsız, jok mümkün kizmetinizde ausıra çıkarsız. Başka bir nesne bolatın çıkar. Bırak kıyamette Xuday saqtasın eğer esebimiz ötpese, onda onun jazası öte katıl jäne mängi. Nemese Xuday saqtasın künämiz üşin tipti kibir vaqıt tozaqta da boludun özü Allah saqtasın. Allah saqtasın, ya, bilemiz tozaqtın en sonday bir kişi görüm jazasını aytadı ya, ayakka tiyen kezde mi qaynaydı deydi Xuday saqtasın. Sol üçin adam balası ойлану керек. Мен birinci namazıma qalay qarap jatırım. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям birinci ne деп айтты? Намаз қандай болады? Намаздың есебі қалған есептер соған байланысты. Намазыма тияндықтым ба мен? 5 уақытты орындап жатырмын. Таң намазымды қаза қылып отқан жоқпын ба? Намазға ықыластым ба мен? Намаз кезінде денем бір жақта, жүрегім басқа жақта емес пе? Адам бірінші намазын ойлау керек. Одан кейін Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтқаны, адам баласы осы нәрседен сұралмай тұрып бір қадам аттамайды деген қиямет күні, иә. Білім мәселесі бар, оны қайда жұмсады, уақытты қайда жұмсады, қаражатты қайда жұмсады деген сұрақтар болады. Сол сұрақтарға біз жауап бере аламыз ба екен? Уақытымыз не болып жатыр біздің? Денсаулығымызды қайда жіберіп жатырмыз? Құдай сақтасын. Сол үшін қиямет күні әрине біз бәріміз Алла тағаланың мейіріміне, Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям шафағатына үміт етеміз. Бірақ Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтқандай, ажиз деп бір адам түрін айтады, иә, әлсіз, дәрменсіз пенде. Кейін бір күшті адам мысалын келтіреді. Күшті адам ол ман амиля лима бағдул маут деген. Өлімнен кейінгі өміріне амал жасайтын пенде. Қиямет үшін ізгі істейтін, алдамайтын, түзу сөз сөйлейтін. Бұл дүниені жақсылығын көріп ақыретті ұмытпаған адам. Ал енді бұл күшті адамды айтты. Ал енді дәрменсіз адам кім? Дәрменсіз адам ол кім айтады? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям, кімде кім ешқандай істі істемей, былай айтқанда күнә жасап, ал бірақ Алла тағалаға тәуекел етеді, Алла тағала бізді кешіреді, Алла тағала мейірімді ғой, бізді пешке кіргізеді ғой, солай тәуекел етеді, болды. Ол өтірік арман болып кетуі мүмкін, Құдай сақтасын. Біз амал етейік, кейін тәуекел қылайық. Бірінші амал жасайық, кейін тәуекел қылайық. Сол кезде иншалла біз сол жазадан құтылатын боламыз Алланың қалауымен. Сол үшін Алла субханаһу ва тағала айтып жатыр, кімде кім ол күннің азабынан құтылса, міне соны Алла тағала рахымға бөледі, және де бұл анық табыс осы. Алла тағала осы табысқа жетуге нәсіп етсін. Әмин.